Облыстағы шаруашылықтар мен тұрғындардың меншігінде 920 мыңнан астам төрт түлік бар. Оларда қыстан аман алып шығу үшін 900 мың тоннаға жуық жем азық қажет. Ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасы мамандарының мәліметіне сүйенсек, бүгінде 578 мың тонна мал азығы әзірленген. Бұл қажеттіліктің 68%-ы биыл жауған жаңбыр мөлшері жеткілікті. Сондықтан облыс тұрғындары мал қорегінен тапшылық көрмейді деп отыр мамандар. Сондай-ақ аймақ басшысы Құмар Ақсақал ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерге жем-шөпті былтырғы бағамен саудалауды тапсырды. Ал өңір диқандары жерді құнарландырып жатыр. Егістік алқаптарына 117 мың тонна минералды тыңайтқыш себілді. Жыл соңына дейін тағы 43 мың тонна тыңайтқыш қолданылмақ. Ал харам шөптер мен зиянкестерге қарсы күрес жұмыстары толығымен аяқталған. Өңірде арам шөп өсімдіктеріне қарсы қорғау шаралары жүргізілді. Ол 3 миллион 400 мың гектар алқапта өңделді. Зиянкестерге қарсы 696 мың гектарға жуық, және ауруға қарсы 662 мың гектар өңделді. Бүгінгі күні жоспар бойынша 610 мың гектар сүрі жер 400-бен өңделді. Ол бірінші 610 мың гектар. Яғни 100%, екінші де 100%, үшінші 246 мың гектар болса, төртінші 400 гектарды құрайды. Сонымен қатар химиялық сыры жерлердің 131 мың гектары өңделді.